түрмеден шыға алмайсың. От звонка до звонка отырасың. Қысқа да жаңа айтып өттіңіз ғой, шырзаттың ісімен айналысып жатырмын деп ше. Соған егер айыпталушылардың кінәсін дәлелдейтін болса, қанша жылға сотталады? Алдымен бұл қылмыс өте ауыр қылмыстардың санаттарына жатады. Жазасын алып қарасаң, олар 15 жылдан жоғары және өмір бақи бас бостандығынан айыру жазалары белгіленген. Енді оны қазіргі кезде сот шешеді. Себебі сот олардың шын жүректен өкінуі, немесе кінәсін мойындамауы және қылмысты қандай жағдайда жасағандығы туралы сот процесінде оның барлығын анықталады. Мен сізге қазір дөп басып осынша жылға сотталады деп айта алмаймын. Кәмелеттік жасқа толмаған азаматты өмірін қию бойынша қылмыстарда, егер сен қылмыстық жауапкершілікке тартылып 20 жыл болсын, 25 жыл болсын, өмір бақи бас бостандығынан айырылатын болсаң, мерзімінен бұрын жазасын жаңағы өтеп, түрмеден шыға алмайсың. От звонка до звонка отырасың.